Аллах туралы жақсы ойда болу бұл жүрекпен жасалатын ұлы ғибадат әрі ол Аллах тағалаға лайық болған есімдері мен сипаттарына және істеріне деген наным сенім сондай ақ бұл сенім талап ететін олардың ұлы әсерлеріне де мысалы Аллах тағала өзінің рахымына лайық құлдарын рахым ететініне әрі егер олар тәубе етіп оралса оларды кешіретініне олардың бағынушылықтарын және ғибадаттарын қабыл ететініне сену сондай ақ ол Аллах тағала өзінің шешкен және тағдырға жазған нәрселерінде олы даналыққа ие екеніне деген сенім әрі Аллах туралы жақсы ойда болу амал жасауды қажет етпейді деген адам қателеседі өйткені егер адамның егін жері бол. ол одан өзіне пайда келтіретін жемісін алуды қиялдап қана оған салғырт қарап оны жыртпаса әрі егін екпесе онда оның осы жерден басқа да өз жерлерін жыртып егін егіп суаратын адамдар сияқты жеміс аламын деп жақсы ойын басқа адамдар ақмақтықтың ақмақтығы деп санайтыны рас тура сол сияқты Аллах туралы жақсы ойда болу да оның міндеттемелерін орындаусыз әрі күнәлар жасаумен болуы мүмкін емес әрі кім осылай ойлайтын болса сол алдануға түсті әрі өзін аллаһтың мәкірінен аманмын деп есептеп қойды ибн әл қайым Аллах оны рахымына бөлесін былай деген жақсы ой мен алданудың арасын ажырата білу керек егер жақсы ой адамды игі амалдар жасауға және соларға ұмтылуға итермелесе және соған көмектессе әр жетелесе онда ол дұрыс жақсы ой ал егер ол іссіздік пен батуға шақырса онда ол бос алдану ғана мұсылман адамдағы негіз оның өз раббысы туралы үнемі жақсы ойда болуы әрі ол үшін жақсы ойда болу екі жағдайда айқын көрініс табу керек біріншісі аллаһқа мойынсұнушылық танытуда құдси хадистердің бірінде аллах тағала былай деп айтады мен пендем мен туралы қандай ойда болса сондаймын егер ол мені зікір мен онымен біргемін егер ол мені оңашада зікір етсе мен де оны оңаша зікір етемін ал егер ол мені әлдебір ортада зікір етсе онда мен де оны олардан жақсырақ болғандардың алдында зікір етемін ол маған бір қарыс жақындаса мен оған бір шын тақтай жақындаймын ол маған жүріп келсе мен оған қарай жүгіремін әрі кім осы тақырыпқа шынайы ой жүгіртсе сол Аллах туралы жақсы ойда болу бұл жақсы амалдар жасаудың дәл өзі екенін біледі ал мұсылман адамның өз раббысы туралы жақсы ойда болу айқын болатын екінші жағдай бұл қайғы қасіреттермен немесе өлім келу тұсындағы жағдай Жәберден аллахуа разы болсын мен Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалям қайтыс болуынан үш күн бұрын сендердің ешбірің аллаһ туралы жақсы ойда болмай өлмесін деп айтқанын естідім дегені жеткізілген